قال عليه الصلاة والسلام إن المتحابين في الله في ظل العرش. Дөреслікті Аллах ризалығы үшін бір-бірсін яратушылар қиямет күнінде Аллахның тәхеті көлегесі астында болырлар. Нинди ярату турында сөз бара мында? Қойшын, син кардашыңы яраттың Аллах ризалығы үшін. Ә нинди соңыл ярату Аллах ризалығы үшін? Нинди? Ничек бұла соңын, мәселен, Аллах ризалығы үшін яраттың бір кішіні? Мәселен, Абдулланы Аллах ризалығы үшін яратасың. Ничек бұла ол? Қойшын, сен кардашыңы оның тәухид иесі болуы. Аллах қушқанларының өтеуі, Аллах дейғанларының қолдыруы, сүннетіні яратуы үшін яратасың. Аңладыңыз ма? Әнешік білергесің, сен бұл қардашыңы Аллах ризалығы үшін яратасың ма? Әлә дүния байлығы үшін яратасың ма? Әгер сен бұл қардашың дүниялықтан бірер хәжетіңі өтемесе, хәм сен шыңнан соң аны яратмай башасаң, көңіліңде дұшманлық туса, демек сен аны Аллах ризалығы үшін яратпадың. Әнәрсе үшін яраттың? Дүния үшін яраттың. Хәмінде әйттік, қиямет күнінде Аллах бұл кішілеріні, кімдер бір-бірсін Аллах ризалығы үшін яраттылар, өзінің тәхеті астында көлегеде орнаштырашақ. Бұл екі кішіні кімдер бір-бірсін Аллах үшін яраттылар. Қиямет күнінде қашан қияш бик яқын яқынайғаннан соң кішілер шул қызуда, шул мәхшәрде тұрғанда һәм булыр шундай қызу булыр, кішілер хәтта өзләренең тирләрендә батып торашаклар. Кемнәрдер тездән, кемнәрдер күкрәктән, кемнәрдер хәтта үзенең тирләрендә тулысынча батып торашаклар. Һәм шул мәхшәрдә, шундай куркыныч хәлдә, шундай кызуда Аллаһ бу ике бәндәне кемнәр бер-берсен Аллаһ ризалыгы өчен яраттылар, тәхете астында, өзенең тәхете күләгәсендә урнаштырачак.